Отандық аграрлық білім мен ғылымының көшбасшы саналатын Қазақ ұлттық аграрлық университеті тағылымды тарихы бар іргелі білім шаңырағы. 85 жылдық белеске аяқ басып, заман талабына сай жаңаша бағытта даму үстіндегі бүгінгі университетіміздің іргесі Қазақстандағы байырғы екі оқу орнының Алматы зоотехникалық малдәрігерлік және Қазақ ауыл шаруашылық институттары негізінде қаланған. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарындағы білім саласындағы қарқынды өзгерістерге сәйкес, үкіметіміздің 1996 жылғы қаулысы бойынша осы екі институттың бірігуі нәтижесінде Қазақ мемлекеттік аграрлық университеті құрылды. Екі жоғарғы оқу орнының барлық әлеуеті бір университетте шоғырланып, жаңа мүмкіндіктерге жол ашылды. 2001 жылғы 5 шілдеде елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен Қазақ мемлекеттік аграрлық университетіне ұлттық университет мәртебесі берілді. 2010 жылы университетіміздің 80 жылдық мерейтойына арнайы келген елбасы оқу орнымызда атқарылып жатқан ғылыми технологиялық жетістіктерімізге жоғары баға берді. Қазіргі жастар ертеңгі Қазақстанды басқаратын сендер үшін жасап жатырмыз. Жақсылап оқып, нағыз білім алатын болыңдар. Ауыл шаруашылығы Қазақстан экономикасының негізі болып табылады. Ауыл шаруашылығын көтермей басқа саладан біз шыға алмаймыз. Сондықтан сеніп отырғанымның барлығы сендерсіңдер. Президентіміз Қазақстан 2050 қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағыт атты Қазақстан халқына жолдауында жоғарғы оқу орындар білім беру қызметінен шектеліп қалмауы тиіс. Олар қолданбалы және ғылыми зерттеушілік бөлімшелерін құруы және дамытуы қажет деп нақты талап міндеттер қойды. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы Ұлттық Ғылым Академиясының вице-президенті көрнекті ғалым академик Тілектес Исабайұлы Есполовтың тікелей басшылығымен Қазақ ұлттық аграрлық университеті ұлттық зерттеу университетіне трансформациялану бағытында стратегиялық тұрғыдағы үлкен жұмыстарды абыроймен атқарып келеді. Оқу ордасында Темпус, Erasmus Mundus, ашық терезе арқылы халықаралық тәжірибе, болашақ, ДАТ және ФИТ сынды халықаралық ірі бағдарламалар мен жобалар жүзеге асырылуда. Университет Еуропа, Америка, Оңтүстік Шығыс Азияның жетекші елдерімен қос дипломдық білім беру бағдарламаларын іске асыру бойынша әріптестікті дамытуда. Университетте жыл сайын халықаралық жазғы магистрлық мектеп ұйымдастырылады. Тиімді жұмыс істеп келе жатқан фермерлер жоғары мектебінде экстеншн халықаралық моделі бойынша білім беріледі. Университетіміздің 6 факультетінде аграрлық білім мен ғылымды тереңдету бағытында оқу үрдісі заман талабына сай жүргізіліп келеді. Олар агробиология және фитосанитария факультеті, технология және биоресурстар факультеті, ветеринария факультеті, орман, жер ресурстары және жеміс көкөніс шаруашылығы факультеті, гидротехнология, мелиорация және бизнес факультеті, инженерлік факультеті. Биылғы оқу жылына университетімізге 1000-нан астам студент мемлекеттік грант есебінен қабылданды. Бұған қоса 502 магистрант пен 60-тан астам докторант аграрлық білімдерін жетілдіруге мүмкіндік алды. Ақылы бөлімдерге оқуға қабылданғандарды қосқанда университетіміз биыл 2500 студент жастарды қабылдап отыр. Бұл біздің университетке деген сенімнің уақыт өткен сайын артып келе жатқандығын көрсетеді. Бай тарихы, қалыптасқан өзіндік дәстүрі бар Қазақ ұлттық аграрлық университеті бүгінгі күні беделді ғылыми мектебімен, қуатты материалдық техникалық базасымен, білікті ғылыми әлеуетімен ерекшеленеді. Университетте 6 ғылыми зерттеу институты, 33 зертхана, инженерлік саладағы 2 инновациялық орталық және Қазақстан-Жапон инновациялық зерттеу орталығы жұмыс істейді. Біздің ғалымдарымыз еліміздің барлық аймақтарында мемлекеттік бағдарлама бойынша 100-ден астам инвестициялық жобаны жүзеге асыруға тікелей атсалысуда. Университет әлем елдерінің 300 үздік аграрлық университетін біріктіретін аграрлық жоғары білім мен ғылымның жаһандану консорциумының мүшесі. Ұлттық Қазагро холдингімен бірлесе отырып университетте ірі трансұлттық компаниялар, 400-ден астам ауыл шаруашылық тауар өндірушілері, аймақтық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар, ұлттық компаниялар, ғылыми зерттеу институттарымен мүше болған аграрлық ғылыми өндірістік агродому консорциумы құрылды. Қазіргі кезде студенттеріміз осы ұжымдарда өндірістік тәжірибеден өтуде. Университет ғалымдары мен докторанттарының ғылыми жұмыстарының нәтижелерін осындағы өндіріске енгізуі ел экономикасының қарқынды дамуына ықпал етпек.
Заманға сай инновациялық технологияларды игерген, жаңаша ойлайтын білімді де еңбекқор жастар ел болашағы. Мемлекет басшысының жастарымыздың әлемдік деңгейдегі білім мен ұлттық тәрбие алуына барша жағдай жасап отыруы үлкен мақсаттарға жетудің жемісті жолы екені сөзсіз. Сондықтан университетте мемлекеттік жастар саясатын дамытуға ерекше серпін берілуде. Осында жүргізілетін тәрбие жұмыстарының өзегін Қазақстан жолы 2050 стратегиясы құрайды. 2004 жылы құрылған Олжас Сүлейменов атындағы әлеуметтік гуманитарлық білім беру және тәрбие институты тәрбиелік жұмыстарды үйлестіріп отырады. Елбасы жолдауында белгіленген жеті құндылыққа негізделген тәрбие орталықтары жоғарғы рухани адамгершілік қасиетімен өзін-өзі жүзеге асырып, жан-жақты дамыту қабілеттілігімен ерекшеленетін қазақстандық жаңа буын ұрпақты қалыптастыруға мүмкіндік береді. Оқу орнымыздың бас ғимаратында ауыл шаруашылығы өндірісі мен ғылымының өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан еңбек ерлерінің галереясы ашылды. Мұндағы мақсат ел дамуына айрықша еңбек сіңіріп, артына өнегелі сын қалдырған атақты еңбек адамдарын бүгінгі ұрпаққа үлгі етіп, жастарды отаншылдық рухта тәрбиелеу. Өнерлі жастардың басын біріктіріп, олардың талантын ұштайтын мәдениеттану кафедрасының құрамында сан алуан үйірмелер бар. Бұл үйірмелер мен шығармашылық ұжымдар студент жастардың өзіндік дербес өсуі мен өзін-өзі шығармашылық тұрғыдан жетілдіруге, олардың коммуникативтік мәдениетінің қалыптасуына ықпал етіп, университет көлемінде өтетін концерттер мен әртүрлі кештердің ұйымдастырылуына ұйытқы болады. Қазақ ұлттық аграрлық университетіне білім алушы жастардың әрқайсысы қасиетті ауылдан өркен жайып, алдарына үлкен мақсаттар қойып, ел болашағына қызмет етуге дайын тұрған бір-бір маман иесі. Университет жастарға заманауи білім беріп қана қоймай, олардың ұлттық құндылықтарымыздан ажырамауына бар мүмкіндіктер жасауда.